Сәлем, сәлем! Бүгін менде Киінсей қонақта әріптесім Ақбота ханым. Сәлем! Кеттік. Жайық киімнен бастайық. Мхм. Респектікі. Киімнен 32 мың теңге тұрады. Джинс 16 мың теңге. Водолазка ол 8 мың. Пиджак, бұл да Гайсиманка. 27 мың теңге. 27, тамаша. Одан кейін сырға Дионадан алғанмын. 1 мың теңге. Тамаша, маникюр? 5 мың теңге. А сіздің духиіңіз ше, әтіріңіз? А, әтір Шанель. Жеңілдікпен 32 мың теңге болу керек. Носки жоқ па? Ана үш носки сатылатын бар ғой, соны біреуі 990 теңге. Сонымен, бізде осынша сумма шықты. 'Cause I'm lost in the way you move.